Семейдегі Қызылай қоғамының өкілдері 2 жылдан бері Мақсұт Майжанов есімді азаматтың туған туыстарын іздестіруде. Медбикелік күтім ауруханасына ол 2010 жылы түскен. Содан бері оны іздеп бірде-бір жақын келмеген. Қазір құжатының шеті қырқылса да күнін қараң. Ал Мақсұттың тіпті жеке бас куәлігі де жоқ екен. Енді Қызылай қоғамы 67 жасар азаматты не қарттар үйіне, не баспанасыздарды 16 орталығына өткізе алмай жүр. Құжаттың жоқтығынан Мақсұт тиісті жәрдемақыдан да қағылған. Өзінің кім екенін айтып түсіндіре алмайтын мына азаматты 2010 жылдың күзінде ес-түссіз жатқан жерінен жедел жәрдем мамандары тауып алған. Дәрігерлер инсульттан кейін тілден айырылған оны Қызылай қоғамының емханасына тапсырған. Енді мұндағы мамандар 2 жылдан бері бұл адамның жақындарын іздестіріп әлек. Понимает, слушает. Барлық айтқанды түсінеді негізі, тек сөйлеп жеткізе алмайды. Ауруханадағы мамандардың барлығын таниды. Туыстары табылып қалады деп сеніп жүрміз қазір. Аурухана мамандары 2 жыл бойы ақпарат құралдары арқылы іздестіріп, Аягөзде тұратын әпкесін тапқан. Алайда оның өзі 80 жаста, денсаулығы дімкәс. Інісіне қарауға мүмкіндік жоқ. Сондықтан туу туралы куәлігін беріп жіберіп, Үржар ауданында басқа да бауырлар тұратындығын айтқан. Куәлік арқылы осыған дейін есімі беймәлім болып келген азаматтың аты Мақсұт Рымжанұлы Майжанов екендігі анықталған. Енді сол құжатты негізге алып, Қызылай қоғамының өкілдері жеке куәлігін жасай алмай отыр. Өйткені тиісті орындар Мақсұт Майжанов деген азаматтың бұған дейін ешқайда тіркелмегендігін алға тартқан. Әр қарай біз қарттар үйіне жіберейік десек, бір документі жоқ. Осы куәлігінен басқа не істерімізді білмейміз. Біз есік қақпаған заң органдары, үкімет органдары қалған жоқ. Тағдырдың тәлкегіне тап болған Мақсұт Майжановтың ісіне қазір прокуратура араласты. Оның жақындарын өзге өңірлерден де іздестіріп жатыр. Ержан Жақып, Қайрат Қожахметов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семейден.